Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып әже тәрбие бастауы. Бабушка – это начало воспитания. Жаңа сөздер. Тоқу – ткать, вязать. Ою – орнамент. Қияды – режет. Сызады – чертит. Эсмер – мастер. Ребята, эсмер называют человека, который мастерски выполняет свое дело. Тыңдайық, давайте послушаем. Елу төртінші бет, бірінші тапсырма. Мен оқимын, сендер тыңдаңдар. Айтшы, апатай, ертегі, көп білесің сен тегі. Жұмып алып көзімді, тыңдаймын мен өзіңді. Байбота Серікбайұлы. Ребята, давайте попробуем перевести. Айтшы, расскажи, бабушка, ертегі, сказку. Көп білесің сен тегі. Көп, много білесің, знаешь ты их. Жұмып алып көзімді, жұмып алып закрою я көзімді глаза, тыңдайын мен өзіңді и буду тебя слушать. Жақсы балалар. Кому обращается ребенок? Дұрыс, апатай. Или мы говорим әже. Әже деген кім балалар? Дұрыс, әже это бабушка. Значит, мы сможем теперь ответить на вопрос. Өлең кім туралы? Кім туралы? О ком стихотворение. Дұрыс, өлең әже туралы. Сенің әжең бар ма? Бар ма? Есть ли у тебя бабушка? Жақсы балалар. Менің әжем бар. Надо отвечать правильно, е? Әжеңнің аты кім? Аты, имя. Аты кім? Как зовут твою бабушку? Теперь каждый должен уметь отвечать на данный вопрос. Келесі тапсырма айтайық. 54-ші бет, екінші тапсырма. Суретке қара, сурет, қара, қара, посмотри на рисунок. Сұраққа жауап бер. Сұрақ, вопрос, жауап бер, ответь. Бұл қандай бұйым? Посмотрите, ребята, на слова. Бұйым, предмет. Қандай, какой? Бұл қандай бұйым? Бұл кілем. Клем – ковер. Бұл клем – это ковер. Второй вопрос. Оны қайдан көрдің? Где ты мог его видеть? Оны үйден көрдім. Я мог его видеть дома. Оны не үшін қолданады? Не үшін. Мы с вами выражение это проходили, да, ребята? Не үшін. Для чего? Қолданады, посмотрите, здесь написано, используют. Оны не үшін қолданады? Для чего его используют? Ответ. Оны еденге жаяды. Еден, пол, жаяды, кладут. Его кладут на пол, да? Жақсы балалар, прочитайте вопрос, ответьте, да? Ответьте так, чтобы вам было понятно, что вы отвечаете. Слова должны знать. Келесі тапсырма оқиық. Давайте прочитаем. Ребята, здесь такое задание. Вы должны следить внимательно. Я читаю, поясняю текст, а вы в тексте должны находить новые слова и записывать их, если вы их не знаете. Менің әжем үнемі іс тігіп отырады.
іс тігіп отырады, вышивает. Үнемі, всегда. Моя бабушка всегда вышивает. Посмотрите, бабушка вышивает. Іс тігіп отыр, вышивает. Біздің үйде тоқылған әртүрлі кілем алаша бар. В нашем доме есть ковры, алаша, дорожки. Әртүрлі. Какие? Разные. Тоқылған, вытканные или связанные. Значит, как переведем это предложение? В нашем доме есть тканые разные ковры и дорожки. Әжем кілемге түрлі оюлар салады. Ою, новое слово, орнаменты салады, вышивает или кладет. Бабушка моя на ковер ложит разные, түрлі, разные орнаменты. Мен оларға қызыға қараймын. Қараймын. От слова қара, смотри. Қараймын, я смотрю. Как я смотрю? Қызыға, с интересом. Я смотрю с интересом на орнаменты, оюларға, оларға, на них, да? Смотри, девочка на них смотрит с интересом. Қызыға қарайды. Әжем маған оюды үйретеді. Үйретеді, учит. Моя бабушка меня учит орнаменты делать. Вырезать, да? Оюды, вырезать орнаменты. Ою салу үшін қағаз, қайшы, қарындаш керек. Для, ребята, үшін, для того, чтобы нарисовать орнамент, керек, нужно. А что нужно, ребята? Правильно, карандаш, ножницы и бумага. Мен қағазға қарындашпен ою сызамын. Сызамын. Новое слово. Чертить. Я черчу орнамент на бумаге чем? Карандашпен. Карандашом. Совершенно верно. Әжем оны қайшымен қияды. Бабушка его вырезает, қияды, режет. Қайшымен чем, ребята? Ножницами, правильно. Үйренгенің өзіңе жақсы, деп әжем қуанады. Қуанады. Ребята, слово новое. Радуется. Бабушка радуется. Чему же она радуется? Что она говорит? Деп, ребята, это выражение говорит. Бабушка говорит и радуется. Үйренгенің өзіңе жақсы. Для себя же хорошо, если научишься. Хорошо, ребята, прочитайте текст, прослушайте еще раз и выпишите, пожалуйста, слова, которые для вас были новые в этом тексте. И с переводом я вам все это перевела. Келесі тапсырма жазайық. Давайте напишем. 55-ші бет, 4-ші тапсырма. Үлгіге қара, посмотри на үлгі, например, и сөз тіркестерінен сөйлем құрап жаз. Из этих слов тірек сөздер опорных слов, составь предложение по картинке. Үлгі, пример. Динараның әжесі кілем тоқиды. Бабушка Динары ткет ковер. Следующее. Ребята, смер новое слово.
Правильно, мастер. Она мастер. Вы должны составить предложение. Адиму ую. Красивый орнамент. Что она делает, красивый орнамент? Можно сказать, она вырезает красивый орнамент, да? Или она рисует красивый орнамент, или она вышивает красивый орнамент. Следующее. Салды. Нарисовала. Да? Можете объединить два этих предложения. Она нарисовала красивый орнамент, допустим. И последнее слово көмектесті. Помогает. Девочка помогает бабушке. Допустим, такое предложение. Ребята, я думаю, несложно будет вам составить предложение, так как я все вам уже объяснила. Балалар, сабақ аяқталды. Сау болыңдар. Келесі кездескенше. Сау болыңдар, балалар.